сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар және желі қолданушылары. Цифрлық жаңа технология атты ақпараттық сағатымызды назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінде цифрландыру экономиканың дамуының негізгі болуы деп айтсақ қателеспейміз. Цифрлық технологияларды дамыту бүкіл Еуразиялық экономикалық кеңістіктің басымдылығы деп аталады. Қазақстанда цифрлық Қазақстан бағдарламасы әзірленді. Ол технологиялардың жылдам өсуінің және қызметтерді электрондық форматқа қайта бағдарлаудың негізінде айналуы тиіс. Тұжырымдаманы әзірлеушілер атап өткендей, цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламалардың пайдалану есебінен экономиканың даму қарқынды жеделдету және халықтың өмір сүру сапасын жақсарту үшін жағдай жасау. Сондай экономиканың ұзақ мерзімді перспективада сандық экономиканы құруды қамтамасыз ететін түбегейлі жаңа даму территориясына көшу болып табылады. Осы тұжырымдамалардың негізінде 5 негізді бағыт, атап айтқанда экономика саласының цифрландыру, еңбек өтілдерінің ақпараттыратын және капиталдандыру өсіне әкелетін серпінді технологиялар мен мүмкіндіктерді пайдалана отырып, экономиканың дәстүрлі салаларын қайта құру, электрондық қызметті дамыту, цифрлық мемлекетке көшу, халықты және бизнеске қызмет көрсету цифрақұрылымы ретінде мемлекеттің функционаларын өте қажеттіліктерін алдын ала отырып қайта құру бағыты. Цифрлық жібек жолын іске асыру, яғни деректерді берудің, сақтаудың және өңдеудің жоғары жылдамдықты және қозғалған цифрқұрылымдық дамыту болып табылады. Жаңа технологиялар уақыт өткен сайын құса жеткізбестей қарқынмен дамып жатыр. Бүгін үйренген білімнің ертеңгі күні жарамсыз болып қалғанына таң қалуға болмайды. Тарихтағы алғашқы компьютерлер үлкен, ірі бір бөлменің көлеміндей алып болса, қазіргі кезде көрінбейтін қалыпта жасалуда. Ақпараттық технологиялар саласындағы бәсекелестік дүниеге жаңа, тың әрі қолжетімді техника мен технология түрлері әкелуде. Әлемдегі ең алпауыт компьютерлардың қатарындағы алғашқы орындар ақш және жапон компанияларына бұйырады. 21 ғасыр озық технологиялар ғасыры. Сондықтан білім беру жүйесінде жаңа технологияларды тиімді пайдалану заман талабы. Әсіресе шетелді үйренуде мұның пайдалану өте зор. Себебі тіл үйрену арқылы адам бүкіл бір ұлттың мәдениеті мен әлеуметімен қатар үйренеді. Адам көру, есту арқылы тіл қолданушылардың мәдениетін тезірек сезінеді. Яғни өзінің де сол тілді меңгергендердің қатарына қосылуы жеңілдей түседі. Назарларыңызға рахмет.